Биыл Тереңкөл ауданында ауыл ел бесігі бағдарламасы бойынша ауыл ішілік жол жөнделіп мәдениет үйі бой көтермек. Өңір басшысы Асайын Байханов мемлекеттік бағдарламалардың орындалу қарқынымен танысты. Облыс әкімі Асайын Байханов Қызылтаң ауылында ауыл ел бесігі бағдарламасы бойынша салынып жатқан мәдениет ошағының құрылысымен танысты. Жоба құны 152 миллион теңге. Іргетасы қаланып, монтаждау жұмыстары жүріп жатыр. Мердігер ұйым нысанды 42 айында тапсыруды жоспарлап отыр. Қашан осы сәуір айында бастадыңыздар ма? Иә, сәуір айында бастадық, но фундамент жұмысы бізде аяқталды, енді камень жұмыстар қалды. Сіздер өздеріңіз жұмыс істеп жатсыңыз? Иә, өздеріміз жұмыс істеп жатырмыз. Субчиктер ма? Жоқ, прямой мына. Өздеріңіз неге оны қараша айына дейін не істейсіздер мында? Қараша айында ол крайний срок енді, бірақ оны біз сентябрь айында. Марат болды ғой? Иә. Көп болса үш айлық жұмысқа негізі. Жақсы жұмыс істесеңіздер. Бұдан бөлек ауданда мемлекеттік бағдарлама аясында ауыл ішілік жол орташа жөндеуден өтеді. 3 шақырым жолға жаңа асфальт төселеді. Бұл игі істі атқару үшін бюджеттен 138 миллион теңге бөлінген. Ауыл тұрғындары мекеннің гүлденіп дамып жатқанына риза. Кішкентай ғана Қазақ ауылының көптен күткен міне осындай іс-шаралы қолға алынып жатыр. Жаңа өзіңіз көргенде міне мәдениет ошағының іргетасы қаланып, алла жазса тапсырамыз деп, ол да өте бір үлкен нәрсе. Жақсы нәрсе осы ауылға. Үлкен бастама. Жақсы бастама. Алла жазса бастағасын аяғы болады деп сенеміз, енді халық сенеді. 2-3 көшені жаңағы асфальт жасайын деп жатыр жігіттер. Ол да үлкен жаңа әйтпесе өзі күз болса білесіз ғой. Көктем болса бәттақтап жүре алмайтын болатынбыз. Өте қуаныштымыз. Кейін өңір басшысы ұзындығы 27 шақырым болатын Ивановка-Трофимовка облыстық маңызы бар жолының жөнделуімен танысты. Бұдан бөлек биыл Фурментьевка, Жасқайрат және Федоровка ауылдарының кіреберіс жолдарына тас жол төселеді. Темпы хорошие, темпы хорошие. Подрядчик опыт имеет. Уже многие дороги делают. Здесь подъездная дорога. Сколько у нас сел вообще подъездных дорог? В этом году Фрументьевка, Федоровка, Раскайрат. Три села, да? Три села. А сколько у нас сел еще остается, которые без подъездных? Остается Асмирис и Харасов. Вот я вот поручаю на следующий год полностью закрыть эти вопросы. Тариф то был мало на дел. Что ты мне? Мы же еще когда асфальт был мало дел, я. После али ека угол дома сонда? Ека угол. То ека угол ты ендешь жила толстая, бутерброд тасран. Тасак. Он областью бюджетте хорошо. Бөлмеді, біз қолдаймыз. Облыс әкімі жұмыс сапары барысында Львовка ауылына да барды. Онда жергілікті шаруа қожалығының қолдауымен 2009 жылы спорттық кешен салынды. Халық игілігі үшін бой көтерген әлеуметтік нысанда үнемі спорттық жарыстар. Ойын баласы үшін түрлі мектеп сайыстары ұйымдастырылады. Бұдан кейін қарқынды жүргізіліп жатқан көктемгі дала жұмыстарынан хабардар болды. Тереңкөл ауданы бидай, арпа, сұлу және күнбағыс өсіруден облыс бойынша көшбасшы қатарында. Биыл картоп егу алқаптары 10% артқан. Майлы дақылдар бойынша қандай өзгерістер бар ма? Майлы дақылдар бойынша 85 мың гектар ғой, 85.6 ер. Жаңа культура сафлор биыл қосылды. 2000 гектар. А сафлорды кім салып жатыр, оны кім егіп жатыр? Қай ауылда? Декер, декер мектебі. Тео Покров. Покров. 6 шақырым. Сосын Агратава, это 1000. Леон 9 мың. Ленул, Щербак, Игорь Сергеевич, тот же Дейк, Тыщенко. А бізде рапс жоқ па? Жоқ, рапс жоқ. Ал Калиновка ауылында 2024 жылы ауыл ел бесігі бағдарламасы бойынша мәдениет үйі және медициналық пункт күрделі жөндеуден өтеді. Қазандық қайда мұның қазандығы? Мектеппен бірге екеуі. Мектеппен бірге екеуі. Иә. 350 екеуі. Иә. Содан екеуі бірге алады. 700 екеуі. Неше орындық мұнда? 300 орындықты. Егер жөндеу жұмыстары болатын болса, 150 орындыққа дейін азайтамыз. Тереңкөл ауданын аралай келе облыс әкімі барлық мемлекеттік жобалардың орындалуына ерекше мән беріп, уақытында тапсыруды жүктеді. Әйгерім Тоқпанқызы, Айбек Ғазиз, Ертіс Ақпарат, Тереңкөл ауданынан.